Шетел жаңалықтары. Ұлыбританияның Уимбилдон қаласында орта мектепке шабуыл жасалды. Автокөлік жүргізушісі қыз балалар оқитын мектепке барып соғылған. Салдарынан 9 адам ауыр жарақат алды. Оның жетеуі мектеп оқушысы. Көлік жүргізушісінің неліктен бұл әрекетке барғаны түсініксіз. Тергеу амалдары мұны зерттеп жатыр. Ал мектеп 4 пен 11 жас аралығындағы оқушыларға арналған. Англияның әйгілі лаун теннис және крокет клубынан аяқ аттам жерде орналасқан. Айта кетерлігі, қазір қалада Уимбилдон үлкен дулыға чемпионат өтіп жатыр.